Сәлеметсіздер ме, қасиетті қазақ елі? Мен Гүлзира Өлқанқызы. Өздеріңіз білесіздер, Қытайға келгенде 18 ай жатып. Арыздың арқасында, әлем ақпаратының арқасында отбасыма 2 жылда оралғандығым. Жолдасым Тұрсынжан Есенәлі, Сержан Біләш бауырымызға арызданып, әлем ақпаратының арқасында 2 жылда отбасыма аман-есен келген. Сонан бері міне күні бүгінге дейін сұхбат беріп келе жатқандығым өздеріңізге айдай анық. Мен бейне өнді жолдағандағы себебім, жақында белгісіз адамдар Гүлзира Әуелқанқызына үй алып беруге көмек деп топ құрып ақша жинап жатқандығын естідім. Бірақ ол кісіге Алла разы болсын. Бірақ менің телефон нөмірі каспий бөлком карточкамды сұраған жоқ, мен және өз аузымнан жауап алған жоқ. Ол кісі не мақсатта Гүлзира Әуелқанқызына үй алып беруге көмек деп өзінің карточкасын шығарады. Мен бұған келіспеймін және сенбеймін. Мұндай алаяққа алданбаңыздар, ұрынбаңыздар, ақша салмаңыздар. Мен қазірше үйді ойлағам жоқпын, Аллаға шүкір. Былтырғаға қарағанда биыл жақсымын. Сол өзімді емделумен келе жатқан жандардың бірімін. Егер ондай ойлаған ойларым болса, мен алдыменен нағыз ата жұрт еріктілерінде Бекзат Мақсұтхан бауырымыз аға арқылы ақылдасатын едім. Бірақ менде қазірше үй алу туралы ешқандай ойым болған жоқ. Мен сол осы бейне үндеуді жариялап Гүлзира Әуелқанқызына үй алып беруге көмек деп басқадай шат ашқандығын, басқа картошкадан ақша жинап жатқандығын естіп, ондай алаяқтардың тоқтатуын және жемқорлықтардың тоқтатуын, ондай алаяқтарға ақша салмауларыңызды, алданбауларыңызды ескерте отырып үндеу жариялап отырмын. Сол үшін барлықтарыңызға рахмет. Ондай алаяққа алданбаңыздар, сенбеңіздер. Рахмет сіздерге.